Жаңа қоныс, жаңа көрші, жаңа өмір. Бүгін тұңғыш президент күніне орай, облыс орталығында жас отбасыларға 40 пәтердің кілті табыс етілсе, Іле ауданында да 50 отбасы қоныс тойын тойлады. Жалпы көлемі 4500 шаршы метрлік аумақты алып жатқан бұл нысан, қол жетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асқан. Бүгін тағы да 50 адам осылай қуанышқа бөленейін деп отыр. Нақтыл қуаныштарыңыз құтты болсын. Елбасымыз аман, жұртымыз аман, аспанымыз ашық болсын, қуаныштар мол болсын. Кірген үйлеріңізде бақ-береке болсын. Бұл пәтерлер 29 жасқа жетпеген кілең жас отбасыларына беріліп отыр. 50 пәтердің кілтіне қол созғандардың қуанышында шек жоқ. Бұл баспаналардың өзгеден тиімділігі бастапқы төлем-төлемей-ақ құрылыс жинақ банкімен келісе алады. Осылайша әркім шама-шарқына қарай ай сайын бөліп төлейді. Мұндағы үйдің әр шаршы метрі де қол жетімді бағада шамамен 100 мың теңгеге жетпейді. Біздің ауданымызда, яғни 50 пәтерлік үй тапсырылып жатыр, ол жас отбасыларына. Бұл жаңағы арендалық үй дейміз. Ол яғни бір бөлмелі пәтерлер, екі бөлмелі пәтерлер және үш бөлмелі пәтерлер. Бұның жалпы құны 398 миллион болды. Енді ол осы мерекемізге арнап, бүгін арнайы сол жас отбасыларына пәтер кілттерін тапсыруды ұйымдастырғанбыз. Бүгінгі жаңа баспанаға бас сұққандардың қатарында жас отбасы Қанат пен Жібек те бар. Отағасы темір жолшы, ал жұбайы қазірге жас баламен үй шаруасында. 2013 жылы бас құраған жастар көптен бері жалдамалы пәтерде тұрып келген. Тіпті үй кезегінде тұрғалы да көп болмапты. Сондықтан олардың бүгінгі қуанышы өзгеден бөлек. Өзіміз бір жарым жыл осы кезекте тұрып, Құдай қалады, міне бүгін екі бөлмелі пәтерге ие болдық. Көңілге өте қуаныштымыз. Туған туысқанымыз бәріміз де өте қуанышты болып жүрміз. Бүгін осы тұңғыш президент күніне орай пәтер сыйлағандарына үкіметтің. Іле ауданы бойынша 2000-нан аса адам кезекте тұр. Естеріңізде болса, өткен жаз айында Өтеген Батыр кентінде 50 пәтер пайдалануға берілген болатын. Енді алда тағы да дәл осындай 6 көпқабатты тұрғын үй салу жұмысы қолға алынып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан.